Біздің мақсатымыз елге келген қаржының бағасын түсіру ғой. Сонда ол біздің бизнеске тиімдірек болады. Былтыр бізде рекордты жыл болды. 670 компания тіркелді былтыр. Ал осы жылдың мына 6 ай өтті ғой. 6 айдың ішінде 500-ден аса компания тіркелді. Санкциядан құтылу үшін жасалып жатқан бір манипуляция ма деген күдік болды. Қорғау органдары бар. Олар да сұрақ қояды, неге мынандай баға? Әрі дайым оны дәлелдеу керек әр баға. Қаржы орталығы деген бір офшорлық аймақ болып қабылдауға болмайды. Болмайды. Мұнда ондай мүмкіндік те жоқ. Санкция заманында бұл үлкен мәселе, сондықтан да біз барлығын тексеруіміз керек. Біз қазақ тілін популяризировать етуге, яғни оны таратуға, оны кеңірек қолдануына күш салуымыз керек. Біздің биржамыз дамыған сайын, бірінші ірі компаниялар, әрине кейін орта буындағы компанияларға да бұл жол ашылады. Яғни криптоның болашағы бар, иә? Біз оны яғни ақша деп емес, актив деп таңдық. Яғни оған инвестиция жасауға болады деген сияқты. Астана халықаралық қаржы орталығына мемлекет сенімінің ғая түсті. Әсіресе бұл үрді Шанхай ынтымақтастық саммитінен кейін анық байқалғандай болды. Бұған дейін президент Тоқаев Астана халықаралық қаржы орталығының базасында ұйым аясындағы жобаларды қаржыландырудың арнайы тетігін әзірлеуді ұсынған еді. Енді бұл тетік қалай жүзеге асады және одан Қазақстан халқына қандай пайда бар? Астана халықаралық қаржы орталығына келетін пайда, жалпы бұның табысы бар ма деген сұрақтар туындады. Әрине, сұрақ көп. Біздің сұрақтарымызға Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Ринат Бектұров мырза жауап беруге келісті. Ринат мырза, қош келдіңіз. Ұлыстың аудиториясы, ұлыстың көрермені бұл таза қазақ аудитория. Біздің арнада 222 мың қазіргі уақытта оқырман бар, тыңдарман бар. Осы орайда мен ойлаймын, жалпы бұған дейін Астана халықаралық қаржы орталығы бір жабық ұйым сияқты болып келді шынымен де. Әрине, бұның бәлкім өзінің енді бір себептері бар шығар, ерекшелігі бар шығар, бірақ та менің ойымша жалпы қазіргі соңғы 2 жылда өзгеріп жатқан саяси жүйе, президенттің қойып жатқан тапсырмалары бар сіздерге. Осы орайда менің ойымша әр бұндай стратегиялық маңызды ұйымдардың ашық болғаны, көрермендердің, оқырмандардың сұрақтарына жауап беру менің ойымша маңызды. Сонымен қатар тағы да атап өтетін болсақ, кезінде мен осы орталықтың басшысы болған Қайрат Келімбетовке де ұсыныс жасағанмын сұхбат беру туралы. Бұл өкінішке орай бұл ұсыныс қабылданбады. Осы жолы біздің ұсынысты қабылдағаныңыз үшін көп рахмет айтамын, Ренат мырза. Енді біраз жұмыс жасалған шығар, жасалды жатыр. Енді бүгінгі сұхбатта осына жалпы ауыз екі тілмен қазақша, енді бір айтатын тағы да бір ерекшелік, біздің спикер қазақ тілді, өйткені біздің оқырман кейде орыс тілді спикер болғанда неге орысша, қазақша неге сөйлемейді деген сияқты сынды айтып атады. Сондықтан да бүгінгі осындай ауыз екі тілмен жалпы қарапайым сұрақтарға жауап береді деген сенімдемін. Қош келдіңіз. Рахмет, Самал ханым, шақырғандарыңызға рахмет. Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысына қызығушылық білдіріп, және де оның жұмысы туралы елге, көпшілікке әңгіме қылып айтып беруге мүмкіндік беріп отқаныңызға үлкен рахмет. Иә, Ринат мырза, былай ғой, бұл жерде көбіне айтады, біздің енді стейкхолдерлар, бұл жаңағы инвесторлар, иә, не үшін бұны біз сұхбат беру керекпіз деп. Енді бұның барлығы жеке енді ұйым емес, барлығына сұрауы бар, судың да сұрауы бар заман болып кетті, иә, қазір. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл енді Қазақстандағы бір ерекше құрылым деп айтып жатырмыз. Енді өздеріңіздің заңдарыңыз бар, мемлекет ішіндегі мемлекет, сіздер мемлекет ішіндегі бір кішкентай Англиясыздар деп те айтуға болады. Сондықтан да енді қазіргі өздерінің жүгінетеріңіз, соттарыңыз бар. Бұл өзі енді қазіргі уақытта қаншалықты ақтап жатыр? Жалпы Астана қаржы орталығы қазіргі уақытта немен айналысып жатыр? Қандай миссияларыңыз бар деген осындай қарапайым сұраққа жауап берсеңіз басында. Рахмет Замал. Біріншіден, әрине біз мемлекет ішіндегі мемлекет емеспіз, дегенмен де өзіміздің жаңағы қаржы саласында бөлек заңдарымыз бар, жаңа сот жүйесін айтып өттіңіз. Бірінші басынан айта кетейін, неге бұл пайда болды, қалай пайда болды деген сияқты. Жалпы қаржы орталықтары
әлемдегі қаржы орталықтары. Бұл кезінде мына сауда саттықтың дамуы, сауда жолдарында болған үлкен қалалар. Солардың негізінде сауда болғаннан кейін ол жерде қаржы жүреді. Қаржы болғаннан кейін жаңа қаржы құралдары пайда болады дегендей, ол жаңағы Нью-Йорк қаласы бар, Амстердам қаласы бар, Лондон бар. Олай қарап отсақ, көбісі жаңа порт қалалар, яғни теңіз жолдарындағы. Бірақ біздің Орталық Азияда да мына көне Жібек жолы, онда да өзіміздің қалаларымыз болған, дұрыс па? Жаңа Орталық Азиядағы сауда қалалары, оның ішінде Отырар бар, жаңағы Самарқанд қалалары бар деген сияқты сауда орталықтары. Мұнда да сауда жүріп отқан кезде, қазір тарихшылар біраз жаңа қаржы құралдары осы Орталық Азияда да пайда болған деген сияқты. Гарантиялар, расписка дейміз, сондай қаржы құралдары пайда болған деп. Сонымен кейбір қаржы орталықтары бұл жаңа тарихи дамығанда өздері эволюция ретінде қала болды, оның шетінде жаңағы банкирлар пайда болды деген сияқты, әртүрлі ұйымдар, брокерлар пайда болды. Бірінші жаңағы кеден жағында, сауда жағында, кейін қаржы алаңдары дамығаннан кейін, биржа дамығаннан кейін бұл жаңағы құнды қағаздар брокерлары пайда болды деген сияқты. Қазіргі мына ірі қаржы орталықтардың ішіндегі топ үшін айтатын болсақ, Нью-Йорк, Лондон, Сингапур, егер де кеңірек айтатын болсақ, оның ішінде Гонконг бар, Шанхай бар деген сияқты, бұл ірі қаржы қалалары, үлкен экономикаларда орналасқан. Кейіннен жаңағы біздің енді Жібек жолының біраз уақытқа дейін өзінің мағынасын жоғалтып алды ғой, яғни бұл көне Жібек жолы деген сияқты қазір қайта жанданып жатыр. Кейін осы орталықтар бұл инвестиция тарту көзіне де айналды. Яғни жаңа бүкіл инфрақұрылым болғаннан кейін, ол жерде қатысатын ұйымдар болғаннан кейін, яғни көп қаржы осы ұйымдар арқылы әртүрлі экономикалық акторларға, елдерге, компанияларға салынатын болды. Енді кей мемлекеттер кейін мына біздің заманымызда дейік, өздеріне инвестор тарту үшін, өздеріндегі қаржы саласын дамыту үшін ойлана бастады. Біз не істеуіміз керек деп. Соны алғаш мына араб мемлекеттері, оның ішінде бәріміз білетін Дубай бар, оның ішіндегі Біріккен Араб Әмираттықтарының астанасы Абу-Даби қаласы бар. Олар да қарап, жаңағы біз Сингапур, Гонконг, Лондон сияқты болғымыз келеді, ол үшін не істеуіміз керек деп ойлана бастады. Сонда қараса жаңағы көп бұл орталықтардың, ірі орталықтардың бір ортақ, әрине көп факторлар әсер етеді, бірақ олардың көбісі ағылшын заңнама жүйесінде құрылған екен. Оның ішінде Лондонның өзі әрине, жаңа Сингапур болсын, Гонконг болсын, немесе Нью-Йорк болсын, бұнда ағылшын заңнамасына жүйесіне құрылған орталықтар екен. Өйткені ол бір шетінен тұрақты, мына ағылшынның заңнамасының негізі бұл 809 жыл бұрын жазылған құжат. Кейін ол әрине дамып келді бір шетінен, бірақ ол әртүрлі жағдайға икемделінген заң жүйесі. Соны ескере отырып, олар жаңа өздерінің Дубай халықаралық қаржы орталығын, Абу-Даби қаржы орталықтарын кейін Қатарда пайда болды, құра бастады. Енді кейін біз тәуелсіздік алғаннан кейін, өзіңіз білесіз, біздің елімізде банк жүйесі жақсы дамыды. 90-шы жылдар бар, 2000-шы жылдардың бастары дейміз, үлкен ірі банктер пайда болды. Олар үшін әлемдік қаржы нарықтары ашық болды. Яғни банкілер бізде әлем қаржы нарығынан капиталды әкеледі, өздерінің бондтарын шығару, облигацияларын шығару арқылы, және оны жергілікті бизнесқа кредит ретінде беретін болды. Өкінішке орай, бүкіл енді 2007-2008-2009 жылы бәріміз білетін жаһандық экономикалық кризис болды. Бұл кризис әрине банк жүйесіне үлкен нұқсан келтірді. Ең ауыр тиген осы банк жүйесіне болды. Біздің де көптеген үлкен банктеріміз жағдайы нашарлай түсті. Оны бәріміз білеміз, ол тарихта. Сол кезде, яғни ел басшылығы ойлана бастады. Бізге енді елімізге осы қаржының келу үшін, инвесторлардың келу үшін тағы не істей аламыз, қандай жүйе керек деп. Сол кезде алдында да болған бұл идея, өзің білесің, Алматыда, яғни аумақтық қаржы орталығын құру идеясы болған. Осы идеяны қайта жаңарту керек деп ойлады. Яғни елімізде қаржы нарығын, оның ішінде РФЦ деген. Яғни банк жүйесіне ғана сүйетін емес, тікелей жүйе дейміз. Мысалы, қаржы негізі ғылымында қаржы жүйесі екіге бөлінеді. Біреу жаңа банктер арқылы, делдал деп айтады, енді делдал ол банктер, яғни біреудің артық ақшасы болса, ол банкке салады, сол жерде жаңағы керектерге таратылады кредит түрінде, да? Біз депозит түрінде мысалға саламыз шайқалық. Екіншісі делдалсыз тікелей қаржы жүйесі, бұл жаңағы фондовый рынок дейміз. Ол жерде ортада делдал емес, біз өзіміздің қаржымызды барамыз да тікелей біреудің акциясына саламыз, не облигациясына саламыз. Бұл үлкен айырмашылық. Өйткені жаңағы делдалдық жүйеде банктерде олар шешім қабылдайды. Қай проект
проект, қай жобаға қаржы жұмсау керек екен. Ал мына тікелей жүйеде біз өзіміз таңдаймыз, кімнің акциясын аламыз, кімнің облигациясын аламыз деген сияқты. Міне осы жаңағы кризистен кейін, дағдарыстан кейін ойланып, осы тікелей жүйе бізде жоқ, осыған көбірек көңіл бөлу керек, яғни бізде нарық капитал дейміз, соның қор нарығы құрылу керек, соған үлес жассақ, соны дамытсақ, ол үшін не керек деп ойлана бастады. Сонда жаңағы араб мемлекеттері істеп атқан эволюция түрінде дамыған емес, жасанды қаржы орталықтарын құру идеясы пайда болды. Соны дамытып, 2015 жылы, яғни Астана халықаралық қаржы орталығы туралы заң қабылданды. 2018-ден бастап қаржы орталығында компаниялар тіркеле бастады. Сонда жаңағы біздің басты мақсатымыз, идеямыз бұл Қазақстанға инвесторлардың келуіне жағдай жасау. Инвесторлар не үшін керек десек, әрине қаржысыз экономика өспейді. Қандай да идея болсын, қандай да компания болсын, оның өсіп бір бедел деңгейге жету үшін оған қаржы керек, ресурстар керек. Қаржы дегеніміз ол оған адамдарды жұмысқа алады, эксперттерді, өзіне шикізат алады деген сияқты. Ең бастысы бұл жаңа қаржы болу керек. Осыны тарту арқылы, ал бұл қаржыны қайдан аламыз десек, жаңа іштегі қаржылар бар. Азаматтардың өздері депозиттағы қаржылар, ана басқа да, және де әрине шетелдік қаржы, шетелдік инвесторлар тарту деген сияқты. Сондықтан да оларға таныс, олар басқа жерлерде жұмыс істеп жүргенге ұқсас алаң құру. Өйткені мысалға үлкен инвесторлардың қауіпсіз алаңы дейсіз ғой, былай қарапайым сөзбен айтқанда. Соларға бұл инвестор түрінде ойласақ, бізге әрі екі нәрсе ең маңызды. Қанша пайдалы тауып аламын және қанша тәуекел алуым керек деген, дұрыс па? Сондықтан да бізге ал қаржының бағасы, ақшаның да бағасы бар, дұрыс па? Пайызы болсын. Оның бағасы тәуекелдің мөлшеріне байланысты. Көбірек тәуекел болса, әрине ақшаны салып атқаннан кейін көбірек пайдалығымыз келеді. Өзіміз де білеміз, мысалы депозитте болса, онда ол кепілдігі бар 10 миллионға дейін, сондықтан да ол төменірек пайыз. Ал егер де басқа да тәуекелі көп инвестиция болса, онда қаржының бағасы өсе түседі деген сияқты. Сол сияқты біздің мақсатымыз елге келген қаржының бағасын түсіру ғой. Сонда ол біздің бизнеске тиімдірек болады. Мүмкіндіктері көп болады, яғни олар тезірек өседі деген. Сол сияқты бізге тәуекелдерді елдегі кішке төмендету керек болды. Яғни ол ең бастысы бұл әрине құқықтық тәуекелдер. Ертең менің бизнесім біреумен егер де жанжалдасып атсам, осы менен тартылып алынбай ма, менің құқықтарым қалай қорғалған деген сияқты. Сол себептерге оларға таныс, жаңағы ағылшын құқық жүйесін алып келу идеясы бірінші. Осын алып келдік. Одан кейін енді инфрақұрылым керек қой жан жағында. Сондықтан да біз өзіміздің жаңағы реттеуші комитетімізді құрдық. Олар өздері лицензия береді түрлі қаржы қызмет түрлеріне. Біздің елде бұрын болмаған қаржы қызмет түрлеріне, яғни жаңалар дамыту соған лицензия береді. Екіншіден жаңағы өзіміздің қор алаңы AX биржасын құрдық. Өйткені компаниялар егер де бізден банктер ғана емес, басқа тікелей жаңа айттым ғой, капитал тарту үшін олар өзінің құнды қағаздарын нарыққа шығару керек. Сондықтан да біз өзіміздің AX биржасын құрдық. Өстіп дамытып келе жатырмыз. Әрине, бұл енді жаңа идея, жаңа орталық болғаннан кейін ол бірден результат бермейді ғой, бірден ол нәтиже көрсетпейді. Жаңағы инвесторлардың бәрі оған бірінші сенімі ақырындап пайда болады, иә. Жаңағы абыройды қасықтап жинау ғой, бір сөзбен айтқанда, иә. Ақырындап мен осы жұмысты істеп келаттық. Әрине, қазір әлемдегі өзгерістерге байланысты, жалпы осының алдында жасалған 4-5 жұмыстың нәтижесіне байланысты қазір қызығушылық өсіп келатыр. Қазір орталыққа деген, жаңа өзіңіз айттыңыз, мемлекет басшысының, жалпы мемлекеттің деген сенімі артып келатыр. Ал жалпы қазір орталық аясындағы компаниялардың қанша? Қазір біздің орталығымызға 2900-ға жуық компания тіркелді. Сіз келгенде қанша болды? Сіз келгеннен кейін қанша қалғайды? 2900-ға жуық компания бар. Былтыр бізде рекордты жыл болды. 670 компания тіркелді былтыр. Ал осы жылдың мына 6 ай өтті, 6 айдың ішінде 503 па 500-ден аста компания тіркелді. Сонда соңғы 1,5 жылдың ішінде 1200 компания тіркелді десек болады. Бұл жалпы 2900-дің 40%-на жуығы. Енді ол тікелей менің ғана келгенім емес, ол жалпы жаңа айтып отырмын ғой, алдында жасалған 4-5 жылдық дайындық жұмыстың біз енді нәтижесін көріп келатырмыз. Сонымен қатар жаңағы әлемдегі геосаяси жағдайдың өзгеруіне байланысты Қазақстанның орта, қазір айтып отырмыз ғой, орта держава деп, да, сондай дәрежесінің өсуіне байланысты біздің елде болып жатқан реформалар,
саяси тұрақтылық, осының бәрі инвесторлардың жаңағы бизнестің өзіне көбірек тәуекел алуға, осында келіп бизнес жасауға мүмкіндіктер жасап атыр, сенімділігін артырып атыр. Тоқ етері, мен келгелі жалпы тіркелген компания, 2900 компания 40% тіркелді. Биыл енді тағы да жаңа рекорд қоятын болармыз деп үміттенеміз. Ринат Мырза, бұл рекордтық көрсеткіш жалпы жаңа айттыңыз, геосаяси жағдайға да байланысты деп. Оның барлығының көпшілігі ресейлік компаниялар емес пе? Жоқ. Мысалы, мен есімде Полиметал компаниясы тіркелді, ребрендинг жасап, біз сол уақытта бұл компания бәлкім санкцияны дан құтылу үшін жасалып жатқан бір манипуляция ма деген күдік болды. Бәлкім бұл тұрғыда қалай, жалпы тіркеліп жатқан компания, мысалы Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Орталық Азия елдерінен компаниялар бар ма, әлде барлығы сол экс-ресейлік компаниялар ма? Біздің орталығымызда қазір жаңағы 2900 компания болса, олар 81 түрлі мемлекеттерден, әрине бір мемлекеттерден көбірек, бір мемлекеттерден азырақ, ең көп үлес бұл қазақстандық бизнестің компаниялары, яғни бір 50%-на жуық өзіміздің осындағы кәсіпкерлер, бизнесмендер ашқан компаниялар. Екінші орында бұл 200-ден астам компания, бұл Қытай капиталы бар компания. Үшіншіден бұл ресейлік компаниялар, олар 100-ден асады саны бойынша. Сонда енді әрине бұл жаңа географиялық тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан жақын көрші мемлекеттер болғаннан кейін, көптеген жобалар жүріп атқаннан кейін осы мемлекеттерден компаниялар көп. Жалпы Евроодақты алатын болсақ, тіркелген компаниялардың бір 400-не жуық, бірақ енді Евроодақ деген сөз үлкен бірнеше мемлекеттер бар. Сондықтан да түрлі мемлекеттер, түрлі географиялардың компаниялар бар, инвесторлардың келіп атқан, оның ішінде жаңағы Араб шығанағындағы да мемлекеттерден, Қатар қазір иә, инвесторлар көп шығар. Әмірліктерден, қатарлық компаниялар, өзіңіз естіп атсыз, үлкен қазір инвестиция жасап атыр, мысалға телекоммуникация саласына, иә, қатарлықтар, газ саласына деген сияқты. Осы компанияларды бізде тіркейді, өзінің еншілес компанияларын, кейін жаңағы инвестицияларын ол белгілі бір завод болсын, басқа да активтерге салады. Сондықтан да түрлі-түрлі мемлекет, жаңа өзім айтқандай 81 түрлі мемлекеттерден компания тіркелген екен. Ринат Мырза, жалпы нарықтағы ірі ойыншылардың бізге деген қызық ұшылығының артуы әрине өте жақсы, керемет. Алайда бірақ біз өз осы сатту да өнер дейді ғой, сондықтан да біз өзіміздің мүмкіндіктерімізді тым арзан бағалап жүрген жоқпыз ба? Бірінші жалпы айта кетейін, да, негізі біздің мына әлемде инвесторға деген бәсекелестік өте жоғары. Қарап отсаңыз, бұл тек қана біздің Орталық Азия регионы емес, көптеген региондар. Қасымызда үлкен оңтүстік шығыс Азия бар, да? Онда да мына Қытай, Корея, Жапония сияқты. Қытайдың өзі де әлі ондай дамыған мемлекет деп айта алмаймыз. Жапон, Кореяны алып тастайтын болсақ, онда да инвестицияны қажет ететін мемлекеттер көп. Вьетнам бар, басқа да мемлекеттер. Индия үлкен мемлекет, халқының саны бірінші болмаса екінші орындағы мемлекет. Ол да әлі талай даму керек, талай қаржыны қажет етеді. Латын Америкасы, бүкіл Латын Америкасын алыңыз. Африканы енді оны айтпай қойын, Африкада инвестиция. Әлемде ол бәсекелестік өте жоғары. Ол инвесторлық қызығу, қызықтыру, тарту, оған мұнда жағдай жасау, бұл да жеткілікті емес әрдайым. Керісінше мен жаңағы біз өзіміздің мемлекеттік активтарды арзан сатып алатырмыз ба дегенге келіспеймін, ке оны бір активті сату үшін көптеген органдар қатысады, көптеген шешімдер қабылданады. Бұл оңай нәрсе емес, сондықтан да бір жаңағы сделка дейміз ғой, бұл инвестицияның болу басталуынан бітуіне дейін бұл кейде бір жылдан артық уақыт алады. Әсіресе бұл мемлекетке еншілес компания болса, енді мына жеке компания болса ол басқа, өзінің иесімен келісесіз, екі жаққа да тарапқа да ыңғайлы болса істейді, бірақ мемлекеттің еншілес компаниясы болса бұл әлдеқайда қиын. Оның ішінде жаңағы қорғау органдары бар, олар да сұрақ қояды, неге мынандай баға, әрдайым оны дәлелдеу керек, дәлелдеу керек, дәлелдеу керек әр бағаны. Сондықтан да кейбір айтылған, жарияланған болатын жаңағы сделкалар кейде соңына жетпей жатады. Ол да бар, өйткені
жағдай өзгеріп кетеді, шешімдер түрлі қабылданғанға дейін өйткен көп факторлар әсер етеді ғой. Жаңағы осы компанияны сатып алам ба, алмайын ба деген инвесторға. Сондықтан да бұл келіс сөздермен анықталатын баға, енді арзан сатып атыр дегенге мен өз басым мен ондай көрмедім. Барлық келіп атқан инвесторлар, осында сатылып атқан активтер нарық бойынша, нарық дегеніміз басқа мемлекеттерде ұқсас активтермен салыстырылады, басқа мемлекеттегі инвестициямен салыстырылады. Бұнда көптеген модельдер бар енді қаржы жүйесінде. Оған тәуелсіз консультанттар бәрі тартылып, бұл үлкен кәдімгі жұмыс атқарылады. Енді арзан сатылып атыр дегенмен келісе алмаймын. Жаңа сіз айттыңыз, біраз компаниялар, бұл қазақстандық компаниялар деп, бұл қандай компаниялар? Жалпы 40% қазақстандық дедіңіз, ол қандай компаниялар? Және ол компаниялардан олар салық бойынша қандай да бір ерекшеліктері бар ма? Біріншіден, мұнда компаниялар ашып атқанын, жаңа кейбіреулер өздерінің группа дейміз ғой, компанияның ішіндегі жаңа компанияларын осында құрайды, қорларын құрап жатыр. Кейбір біздің қаржы саласындағы институттар, мысалға брокерлар, бізде жаңа өзіміздің EX алаңы болғаннан кейін осында өздерінің филиалдарын, жеке компанияларын тіркейді, банктердің филиалы бар деген сияқты. Сонда түрлі-түрлі IT саласында, мысалға көптеген стартаптар Астана халықаралық қаржы орталығында өздері құрылады. Өйткені оларға шетелдік инвестор тарту үшін осы біздің алаң ыңғайлы. Шетелдік инвестор келгенде де, мысалға бізде сингапурлық венчур капитал қоры бар, ол мен сенің стартапыңа ақша сал десем, онда сен Астана халықаралық қаржы орталығында немесе жаңа Сингапурда тіркелуің керек деген сияқты. Өйткені оларға біздің жаңағы жүйеміз, заңнамамыз, осында құжаттардың ағылшын тілінде болғанының өзі үлкен көмек, яғни олардың шығындарын азайтады инвестордың. Сол сияқты көптеген компаниялар тіркелуде, бұндай стартаптар, IT компаниялар тек қана Қазақстандық емес, жалпы Орталық Азиядан да бар. Егенде жаңағы салық сұрағына келетін болсақ, әрине, мен бағана айтып кеткендей, осы қаржы орталықтары, елдер барлығы инвестор үшін үлкен бәсекелестікке түсіп жатыр. Сондықтан да бізде бір қызығушылықты беруіміз керек, соның ішінде салық мәселесі бар. Салықтан босатылған біздің орталықта тек қана қаржы институттары, яғни олардың лицензиясы болса. Ол қандай институттар? Ол банктер, брокерлар, қорларды басқарушылар, управляющий активами деген сияқты. Осындай лицензиясы бар қаржы ұйымдары ғана босатылады. Жаңа 2009... Ал лицензияны беретін ол сіздердің орталық, иә? Комитет, иә. 2900 компания болса, оның 100-і ғана осындай компания. Яғни 100-і ғана... Яғни 100 компания салық төлемейді, иә, ешқандай? Олар салықтың көп түрі бар ғой. Олар яғни корпоративтік КПН-ді төлемейді. Ал өздерінің КПН деген ол 20%. Иә. Жұмысшыларына, мысалға, да, жұмысшылардың жаңағы жеке табысына салықты олар төлейді. Онда жұмыс беретін адам төлейді ғой, жаңағы әрине жеке адамның зарплатасына қосылады деген сияқты, бірақ дегенмен оны компаниялар төлейді. Яғни 100 компания өздерінің осы орталықта көрсетіп атқан қаржылық қызметі, өйткені бұл қаржыны дамыту орталығы, қаржы орталығы, олар 66 жылға дейін жаңа КПН-нен босатылған. Ал қазір салық кодексі өзгеріп жатыр, бұл жерде осы сіздердің тетіктеріңіз бойынша өзгерістер енгізілмей ма? Өйткені мен бір материалдар оқыдым, негізінде 2066 жылға дейінгі салық ол тым ұзақ, бұл салықтан босатылуды қайтадан қарастыру керек дегенді. Қазір ана бір салық туралы айтып кетейін. Иә. Сонымен жаңа 2900 бар. Екінші, бізден биржада өзінің акциясын листинговать еткен, яғни акция саудаға түсіп атқан компания болса, оның компания емес, яғни оған инвесторлар өздерінің жаңа дивиденттері ретінде немесе пайыз түрінде немесе бағасы өскенде сатқаннан пайдасынан салық төлемейді. Яғни сіз мысалға там Қазатомпромның акционері болсаңыз, Халық банктің акционері, иә, пайда тауып атсаңыз, ол да ақша төлемейді, салық одан да төленбейді. Енді жаңағы жаңа кодекске келейік, салық кодексіне. Иә, ондай бір талқылаулар дейміз ғой, мына эксперттік орталықтарда талқылау болынған екен осы дивиденд бойынша салыққа байланысты. Ол яғни қор нарығында саудаланған акциялар дивиденд төлеген жағдайда одан инвестор салық төлеу керек па, керек емес па? Соның ішінде мүмкін керек шығар. Біз білеміз, жеке бас пайдасына салық 10% болса, 10% болмасын, 5% қылайық деген идея талқыланып жатыр. Бұл жерде әрине жаңағы салық кодексіне өзгеріс енгізу жеткілікті емес, егер де
Астана халықаралық қаржы орталығында да өзгертеміз десе, ол үшін біздің конституциялық заңда да өзгерту керек. Өйткені біздің жаңағы ерекше салық режимі бұл конституциялық заңда жазылған. Енді бұл талқылау ғана, тек қана бұл әлі шешім емес. Мен ойымша және мен оны қорғаймын әрине, бұл Астана халықаралық қаржы орталығы туралы конституциялық заңды өзгертуге болмайды. Өйткені бұл орталыққа деген біздің мемлекеттік жүйемізге деген сенімге нұқсан келтіреді деп сенем, иә. Біз жаңағы енді 66 жылға дейін уәде бердік, заң қабылдадық. Уәдеде тұру керекпіз, иә. Өйткені ол тұрақтылық деген сол. Ал Сингапурдағы, Дубайдағы мысалы тетіктер, оларда да сондай ма дивидендтер? Бірдей деп айтуға болмайды, онда түрлі тетік түрлері бар. Өздеріңіз білетін болсаңыздар, Дубайда жалпы салық деңгейі төменірек, бірақ оның администрирование дейміз ғой, жинау жүйесі де ол бөлек. Енді мен толық салық саласында эксперт емеспін. Әр юрисдикция, әр ел өзінің қай саласы дамып жатыр, немесе қай саласын дамытқысы келеді, соған байланысты әрине салық жүйесін құрайды. Бұл салық жалпы өте күрделі, yeah, халықаралық салық жүйесі өте күрделі. Мен кеше оқып жатырмын, осы жалпы салық мәселесі бірінші мына кезінде осыдан мыңдаған жылдар бұрын Афина, грек қалалары болды ғой, сол жерде пайда болған екен. Афин қаласы бір салық енгізсе, жаңа салық сауданың барлығы басқа грек қалаларына көшіп кетеді деген сияқты. Сондықтан да бұл әрине әрдайым мына баланс болу керек. Салықсыз да өмір сүруге болмайды. Бұл салық дегеніміз біздің қоғамда осындай цивилизацияда өмір сүруіміздің бағасы, дұрыс па? Иә, енді қазір көріп отырсыз, бәріміз салық төлеп жатырмыз, тіпті Каспий аударылымдардан да қазір елдің барлығын салық төлетуге міндеттеп жатқаннан кейін салық мәселесі қазір халыққа да қызықты. Сол тұрғыдан сұрап жатқанымға, әрине мен өзім жеке басым конституцияға қандай да бір өзгерістер келтіруге қарсымын. Енді солай қабылданға деген бәлкім 2066 жылдан кейін ба, кім біледі, иә. Білмеймін, бұл тақырыпты менің ойымша зерттеу керек. Ал жаңа КПН-нан босатылған компаниялардың, олардың өзінің инвестициялық құны қандай ол компаниялардың? Олар қаржы институттарының басты рөлі дейміз, маңыздылығы бұл инвестиция, бұлар жаңағы не ғой, делдал, олар қаржы жүйесін құрады. Ол мына біздің ағзамызды алатын болсақ, сондағы тамыр жүйесі. Яғни біздің организмдағы органдарымыз дұрыс қызмет ету үшін оған қан барып тұру керек. Сол сияқты жаңағы бизнестің өсуіне, сауда-саттықтың өсуіне, жалпы экономикалық активность дейміз ғой, елде өсу үшін қаржы болу керек, дұрыс па? Ол айналып тұру керек. Бұндай институттар сол жүйені құрайтын маңызды институттар. Олар елдегі ең ірі салық төлеушілер болмауы мүмкін. Да, болмайтын да шығар. Да, емес, да, міндетті де емес. Мысалы, өзіміз Қазақстанда алсақ та, ірі банктер жаңағы топ 50 ма, соның ішінде бірақ банк бар деген сияқты ғой. Олардың бірақ басты мақсаты басқа индустриядағы өндіруші, басқа да басқа бизнесқа осы қаржыны жеткізіп, олардың транзакция жасауына мүмкіндік жасап тұру. Сондықтан да біздің де басты мақсатымыз сол. Біз неге бұны қаржы орталығында, неге біз бұны зауыттар орталығы деп емес, немесе өндіріс орталығы емес, бұл қаржы орталығы. Яғни өйткені басқа өндіріс, ол мына экономика Қазақстанда. Біздің мақсатымыз осында капиталдың келуі, оның айналуын құру. Сондықтан да бұндай институттардың көп болғаны маңызды. Жалпы келсек, мына экономикада басты қаржыгерлерге, әр кәсіпкерлерге үлкен бұл мәселе ұзақ мерзімді қаржыны қайдан алам деген сияқты. Қысқа мерзімді қаржы, оның пайдасы азырақ, бұл біздің жаңағы күнделікті ғана операцияларымызға. Ал егер мен ірі капиталдық шығын, яғни жаңа завод саламын десем, маған ұзақ мерзімді капитал керек. 5, 10, 15 жылдық капитал керек деген сияқты. Басында айтып отырдым, жаңағы банк жүйесі арқылы болса, біз бәріміз депозиция аламыз. Мысалға, миллион адам депозиция алса, олар есептейді, ықтималдығы бәрі миллион адамның қаржыны бір уақытта алып кету ықтималдығы төмен. Сондықтан да мен, біз депозит қанша уақытқа саламыз? Бір күндей беріңіз, да? Өйткені бүгін салып, ертең алып кетсеңіз де болады. Бұл өте қысқа мерзімді қаржы. Оның экономикаға пайдасы азырақ. Сондықтан да оны банктер ұзақ қаржыға айналдырады, дұрыс па? Жаңа айтқандай, 1 миллион адам салса, соны есептейді, ықтималдығы төмен. Сондықтан да мен кредит ретінде ұзақ мерзімге, 5 жылға, ипотека болса 10 жылға, 20 жылға беремін деген сияқты. Бірақ тәуекел банкте қалады. Бір жағдай болып қалса, бүкіл жаңа миллион адам бір мәселеге байланысты қорқып, бір уақыт алатын болса, банктарда дефолт болады. Ал жаңағы
тікелей қаржы жүйесінде бұндай риск бір банк, бір ұйымда емес, ол жаңа бүкіл жүйеде болады. Яғни біз инвестор ретінде, мен жаңағы мысалға 1000 теңгем бар дейік, да? 1000 теңгені алып депозитқа салам ба, оны мен ертең алып кете алам, немесе өлім алып облигацияға салам ба, 10 жылдық облигация. Все, ол 10 жылға жаңағы мен салған компанияның қаржысы, ол 10 жылға соны жоспарлай алады. Мен қазір бұл қаржы, енді мен өзім 1000 теңге, біз сияқты миллион адам болса, бұны мынаған салам, мынаған саламыз. Акция болса, бұл мерзімі жоқ инвестиция. Яғни мен бердім ба, бітті, мен сол бизнестің бір собственнигі боламын, иә? Сондықтан да уже бизнес оны басқа проекттерге, жобаларға салылады деген сияқты. Осы ең басты мақсат қаржы жүйесінің, жаңағы қаржының болуы, қысқа қаржының ұзақ мерзімді қаржыға айналуы және транзакция әрине. Бұл жаңа қозғалыс беру, мына жүйеде қан бір жерде түйіп тұрып қалмау деген сияқты, ол ары-бері ағып тұру керек қой, сол сияқты қаржы да ол айналып тұру керек жүйеде. Сондықтан да қаржы институттарының, қаржы орталығының басты мақсаты осы. Әрине, қосымша жаңағы басқа да компаниялар, өндірістегі компаниялар тіркеліп жатыр. Бұл эко жүйе ғой кәдімгідей. Енді ең бастысы біздің енді Қазақстандағы менталитетті білесіз ғой, әрине ол жаңағы Англияда, Сингапурда өзі бір бөлек. Біздікілерде бір бар ғой, айла тауып, салықтан құтылу үшін арнайы барып, сіздердің орталықтарына тіркелу мүмкін деген сияқты, ондай да бір болуы мүмкін, әбден мүмкін, мен енді қазір аттарын да атамай қояйын, ондай да әңгіме болған негізінде, әйтеуір мүмкін болып жатса, салықтан құтылып, тіркеліп. Енді айла деп бұны айта алмаймын, бұл өзде әр компанияның өзінің финансы жаңа қаржысын жоспарлаудағы шешімдері. Оны біз орысша айтқанда оптимизация налогов дейді. Бұл әлемдік деңгейде де бар. Мысалға өзіңіз естіп отқан шығарсыз, ірі американдық халықаралық компанияларда өзінің басты офистарын, кейбір офистарын осы салық деңгейі төмендік юрисдикцияға тіркейді және көп пайдасын сол юрисдикцияға жинайды. Мен енді тұр аттарын айтпай қой, кез келген әлемге белгілі брендті алыңыз, ол жерде бәрінде ондай бар. Бұл үйткені кез келген CFO дейміз, иә, қаржылық директор шешім қабылдаған кезде ойланатын нәрсе, әсіресе оның бизнесі халықаралық болса. Өйткені бұл енді келген рационалды адам дейміз ғой, ол жаңағы немесе рационалды бизнес өзінің шығын деңгейін төмендетуге тырысады. Сондықтан да мына қаржы сауаты жоғары қазақстандық бизнесте де әрине ол туралы ойланады. Бұл жерде жаңағы мен айтқандай, біз қаржы орталықты құрған кезде бәрін бірдей босатып тастаған жоқпыз ғой қаржы. Біз тек қана қаржы саласын босаттық. Қаржы орталығы деген бір офшорлық аймақ болып қабылдауға болмайды дейсіз ғой. Болмайды. Мұнда ондай мүмкіндік те жоқ. Бұл жаңағы қаржы саласын біз дамытқымыз келді. Міне осыған 50 жылға шексіз емес. 50 жылға, 50 жылда бұл дамып белгілі бір үлкен халықаралық деңгейге жетуге дейін осыған міне босаттық деген сияқты. Бұл енді саяси шешім ғой, бұл біздің өзіміздің жаңағы қайда барғымыз келеді, не істегіміз келеді, осындай өзімізге үлкен ұзақ мерзімді мақсат қойдық, міне соған бара жатырмыз деген сияқты. Бұл жерде де біз жалғыз өзіміз бе, бұл бағана айтқандай бәсекелестік, басқалар да осыны істеп жатыр. Сондықтан да біз қызығушылықты арттыруымыз керек деген сияқты. Ал мына Астана халықаралық қаржы орталығы бұл офшор ма, немесе офшор ретінде қабылданады деген, бұл енді жаңағы ақпараттың мүмкін аз дау болуынан ба, сондықтан пайда болған сөз. Офшор дегеніміз бұл біріншіден офшордың не екені, иә, бұл заң жағынан бар, география жағынан бар, жаңа экономика жағынан әртүрлі өзінің трактовкасы дейміз ғой бар. Ал егер де ең заң жағынан қабылданатын, бұл офшор дегеніміз жаңа салық деңгейі төмен және ол жергілікті экономикаға жұмыс істемейтін ақ ұйымдарды тіркей береді. Яғни кейбір аралдарда сіз тіркей аласыз компанияңызды, бірақ сіз оралда, дымда істемейсіз, ол жерде ешқандай бизнесіңіз де жоқ, тек қана тіркеуіңіз бар деген сияқты. Астана халықаралық орталығы бұндай емес. Біріншіден салық жағынан келетін болсақ, біздің кейбір қызмет түрлеріне салық деңгейі 0 болғанымен, бізді мысалға халықаралық экономикалық, Европадағы немесе деп айтады, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы біздің юрисдикциямызда бұл салық жағынан нұқсан келтірмейтін юрисдикция деп таныған. Бұл 2021 ма 22 жылы. Екінші мәселе бұл жаңағы ашықтығы ғой, да, прозрачность дейміз бәр болып жатқан нәрселердің. Былтыр ғана біз Қазақстанда АФМ бар, АРФРР бар, басқа да мемлекеттік ұйымдармен бірге осы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының ішінде ФАТФ деген топ бар. Яғни бұл ақшаны жаңа
жуу дейміз ба, тазарту дейміз ба, соған қарсы механизмдар ендірді ма деп әр мемлекетті бағалайтын, сондай стандарттарды енгізілетін бірлестік. Солардың бағалауынан өттік. Соның ішінде біздің юрисдикция ақ юрисдикция деп табылды. Яғни, таза юрисдикция деп. Оның ішінде Қазақстан да, Астана халықаралық қаржы орталығы да. Біз әр тіркелген компанияларың, мысалға, иесін тек қана 1-2 деңгей деп көрмейміз. Біз соңғы физическое лицо дейміз ғой, адамға дейін қараймыз. Яғни, соңғы осының бенефициары компанияның кім деген сияқты. Әсіресе қазіргі мына санкция заманында бұл үлкен мәселе, сондықтан да біз барлығын тексеруіміз керек. Үшіншіден, біз Астана халықаралық қаржы орталығына тіркелген компаниялардың, ағылшынша айтқанда economic substance дейміз, яғни олардың осы біздің Қазақстанда немесе аймақта экономикасы, бизнесі бар ма деген сияқты. Бізге бұнда істемейтін компанияларға біз байқап қараймыз олардың келуіне. Бізге ондай ана бос компаниялар керек емес. Біз осында экономикасы бар істеп жатқан компания. Мысалға бағана полиметал компаниясын айтып кеттіңіз, Джерси аралынан көшкен. Оның Қазақстанда 2 кен орталықтары бар. Ол жерде 4000-ға жуық біздің азаматтарымыз қызмет етіп жатыр, олардың кәдімгі осында өндірісі бар. Бүкіл компанияның кезінде 40-45% пайдасы осы Қазақстандағы бизнесінен алынып жатты. Қазір көшіп келген мысалға Fixed Price компаниясын алайық. 9 елде 6000-нан астам магазиндер бар. Бірақ ол Қазақстанда да 300-і болса да, Қазақстанда да бар. Қазақстанда оған 1000-нан артық адамдар жұмыс істеп жатыр магазиндер жүйесінде, жаңағы дүкендердің жүйесінде деген сияқты. Сондықтан да олардың осы біздің аймақта не Қазақстанда экономикалық бизнес интерес қызығушылықтары бар. Мен осындай кім. Сондықтан да енді қай критерийге салмасақ та Астана халықаралық қаржы орталығын офшор деп айтуға болмайды. Ринат Мырза, жалпы Астана қаржы және халықаралық орталықта енді бұны бұдан басқа да бөлек, енді әртүрлі істерді де, дамайлық істерді де қарастырасыздар. Осы уақытқа дейін қанша іс қарастырылды? Және де халықаралық жаңа судьялар қатарында Қазақстаннан адам жоқ екен. Неліктен? Дұрыс айтасыз, мынаша бірінші тағда басына айтып кетейін. Жаңа біз өзіміздің жеке құқық жүйесі ағылшын, Англияның және Уэльстің құқық жүйесінде құрылғаннан болғаннан кейін, және ондағы біздің тіліміз, жұмыс тіліміз ағылшын болғаннан кейін, әрине бизнес болғаннан кейін, келгізген қарым-қатынаста жанжал болмайды. Енді болып қалуы мүмкін, көбіне болады. Сондай жанжалдар, яғни бұл жаңа жүйеде істелгеннен кейін, олар осы біздің заңнамаға сәйкес шешілу керек деген мақсатпен біз бірден өзіміздің халықаралық сотымызбен төрелік орталығы арбитражный центрді құрдық. Яғни даулар болып жатқан жағдайда осында шешілу керек деген. Қазір біздің сотымызда 10 судья бар. Ең жоғарғысы бұл Лорд Борнетт, былтыр ғана қараша айында тағайындалды. Мемлекет басшысының өзі тағайындады. Бұл кісі бұғанға дейін 5 жыл королевский суд дейміз, Англия и Уэльс, Англия мен Уэльстің сотының төрағасы болған. Қазір басқа 9-ы да бұлар ағылшындықтар. Бүкілі 10 ағылшындықтар, да? Иә. Барлығы да ағылшындықтар. Біріншіден, өйткені олар осы жүйеде жұмыс істеуді үйренген, олардың білімі сол жерде, тәжірибесі сол жерде, шешім қабылдап үйренген, олардың репутациясы бар, олардың тәжірибесі бар, иә. Бізге енді басты мәселе жаңағы абырой, репутацияны салу, иә. Сондықтан да енді бізде өзіміз пока болмағаннан кейін оны құруға сот жүйесінде әсіресе бұл тек қана 5-10 жыл емес, бұл 20-30-50 жыл керек деген сияқты. Сондықтан да біз ол репутацияны сырттан әкелдік, жаңағы судьялар арқылы. Оларға халықаралық инвесторлар, жаңағы бизнесмендер сенеді, сол себепті біз оларды алып келіп отырмыз. Бізге сенбей ма? Жоқ, олардың әлі экспертизасы жоқ қой. Олар ағылшын жүйесінде әлі істеп көрмеген. Бұл біздің жүйеміздің құрылғанына бір 5-6 жыл болды. Айттым, 10 жылдап керек, иә. Ақырындап бірінші біз білімнен бастауымыз керек. Университеттерде ағылшын құқығын үйретуіміз керек. Олар бар. Екінші жаңағы соны практиковать ететін, іс жүзінде қолданылатын юристтер болу керек. Олар да бізде пайда болып жатыр. Біздің орталығымызда қазір өзі. Бізде мықты заңгерлер бар Қазақстанда қазір. Олар, иә. Мықты заңгерлер бар. Дұрыс айтасыз, халықаралық деңгейде де соттасып жүрген заңгерлер бар. Қазір олар ақхода да біздің өзіміздің кәдімгідей комьюнити бар да, юристтердің. Солардың ішінен болашақта судьялар шығады деп үміттенеміз, әрине біз күтеміз. Ақырындап қазақстандықтарды да енгізуге тырысамыз. Бірақ дайын судьялардан ондай әрине жоқ, иә. Сол өйткені олар Қазақстан жүйесінде, сот жүйесінде жұмыс істеп үйренген. Және де жаңағы заңгерлер істеп жүрген, олар енді коммерция саласында жүр, ол жерде әлдеқайда қызығырақ. Бірақ кейін бір жас жеткенде мен ойлаймын, олар да судья болуға, үлес қосуға басқа қызығушылық пайда болады деп, сонда біз оларды да енгізе бастаймыз.
Жалпы 2018-ден бері 120 іс қаралған және олардың шешімі шығарылған. Бұл мына Дубайдағы басқа да орталықтардағы соттарға қараса қарқымы әлдеқайда жоғары. Әрине 2018 бірінші ашылған жылы бізде бірде-бір іс болған жоқ, жаңа құрылғаннан кейін. Екінші жылы бір-екеу болды. Сөйтіп-сөйтіп ақырындап өсті. Қазір осы жылдың басынан бері бір 30 шақты іс бойынша шешім қабылданды. Мен білуімше. Қандай істер мысалы? Оның бәрі, енді мен бәрін жатқа есімде емес, біздің сайтта бәрі ашық бар, оны сіз ол жерде көре аласыздар, бұл жаңағы, сол бірдей ғой, инвесторлардың арасындағы біреу шартты орындамады. Шетелдіктер ме, әлде біздің қазақстандықтармен? Бәрі бар, шетелдіктер де бар, қазақстандықтармен де шетелдіктер бар, түрлі онда көп, енді біз соттың ісіне араласпаймын, ол толығымен тәуелсіз, өздері шешім қабылдайды, бірақ сот шешімдері бұлар ашық, оларды біздің сайттан көруге болады. Мен білімше ағылшын тілінде. Екінші төрелік орталық арбитражный центр, ол кішкене басқаша. Төрелік сотқа барғаннан кейін жаңағы бәрі ашық, о жерде енді соңғы шешім қабылданады деген жүр ғой, о жерде көбіне екі тарап сот шешімінен кейін енді бірге жұмыс істей ма, жұмыс істемей ме, ол әлдеқайда. Ал төрелік дегеніміз екі партнер бірдеңгеге келіспей қалды, оларға бір үшінші біреудің шешімі керек. Сондай жағдайда жаңа медиация, арбитраж дейді, бір үшінші тәуелсіз екі жақты да қолдамайтын ешқандай бизнес интересі жоқ тарап алып келінеді. Бұл өте әлемде жаңағы жанжалдарды шешуге сұранысы өте көп инструмент. Ең ірілерін білеміз, жаңағы Англияда бар, Францияда бар, Сингапурда бар деген сияқты. Біз өзіміздікін құрдық. Бұл жерде 2018-ден бастап 2600-ге дейін жаңағы нелер қаралды жанжалдар. Бір ерекшелігі бұл жердегі жанжалдар ашық емес. Үйткен жандағы екі партнер бос, олар арғарай жұмыс істей бере алады. Бір мәселе бойынша ғана бәрі сол келіспедік бір нәрсе екен деп бизнесті құлдыратпайды ғой. Келіседі, шешімдерін табады, арғарай жұмыс істей береді деген сияқты. Бұл жерде өте біздің жүйеміз жаңағыдай жеңіл және адаптацияға келеді. Оның ішінде арбитрлардың ішінде қазақстандықтар да бар. Өйткені кейбір тараптар тек қазақстандықтар болады, оларға жаңағы қазақша, орысша сөйлейтіндер керек болады деген сияқты, әртүрлі процессуалды нормалар бар деген сияқты. Бұл жерде қазақстандық арбитрлар бар, жалпы 27 әртүрлі мемлекеттің арбитрлары бар. Бұл кішкене басқаша инструмент, бірақ бұл да біздің орталығымызға деген сенімді арттыратын, осында бизнестің келуін ықтималдығын арттыратын үлкен бір құрал. Ринат Мырза, жаңа мен айтып жатқаным ғой, бізде де мықты заңгерлер қазір бар, енді қаншама мың болашақпен оқып келген заңгерлер бар. Оның арасында жаңа есіме түсіп кетті. Енді бұл сұрақ емес, жай өзімнің бір ремаркам болсын. Жалпы қазір қашаған ісі бойынша, иә, бұл үлкен іс. Мен бұл туралы өзім жазғам. Жалпы осы медиа ретінде біз бұл жерде Қазақстанның мемлекеттің позициясын қолдаймыз. Және де осы іс бойынша өте қиын, өте күрделі іс. Бірақ та бұл күрделі істің қасында жүрген біздің қазақтың қыз-жігіттері, заңгерлері өте мықты екенін атап өткім келеді. Бұлай ісін жұмыстарын бақылап жатырмыз. Менің ойымша бұл үлкен тәжірибе, және де бұндай күрделі мұнай саласындағы сондай енді өте бір шепетильный дейді ғой, сондай сұрақтарда жұмыс жасап жатқан біздің жаңағы заңгер қыз жігіттерді ерекше атап өткім келіп отыр қазір. Енді бұл істің аяғы қалай болатыны белгісіз, дегенмен енді көре жатамыз. Бұл тақырыпты біз өзіміз ұлыста жазып тарқатып жатқан тақырып. Бұл енді сізге қойып жатқан бір сұрақ емес, бұл сұрақты біз бүгін. Иә, жоқ, жалпы ремарка ретінде мына бізде жаңа буынына болашақпен оқып келген өте үлкен барлық көптеген салада мамандар бар. Оның ішінде жаңағы медицина болсын, өзіңіз білесіз, жаңағы юриспруденция болсын, әрине бұған ешқандай күмән жоқ. Эксперттер, халықаралық деңгейдегі эксперттер бар, пайда болды, өсті өзі мемлекеттің, өзіміздің ішімізде. Өйткені халықаралық бизнес келіп жатыр, олар тек қана сонымен қатар Қазақстан емес, мен білуімше басқа да елдерге шығып жатыр. Мұнайшылар тағы да, өзіміздің кәдімгідей үлкен эксперттер өсіп, қазір олар тек қана Қазақстандағы кен орындар емес, үлкен-үлкен мысалы Сауд Арабиясы сияқты мемлекеттерде жұмыс істеп жатыр. Бұл әрине біздің мемлекетіміздің мына кадр дайындау, білім беру саласындағы үлкен бір жетістігі және ол саясаттың дұрыс болғандығының белгісі деп ойлаймын. Сіз өзіңіз де, Ринат Мырза, болашақ бағдарламасымен оқығансыз, Лестер университетін үздік бітірген екенсіз. Жалпы
көп сын айтылады, жастар болашақпен оқиды да келеді, оларға осылай үлкен компанияларды басқаруға мүмкіндік беріледі, алайда екінің бірінен қолынан келмей жатады дегенде бір стереотип бар. Жалпы өзіңіз де қалайсыз, енді бұл орталықта қаншама қызметкерлер бар қоласыңызда, иә, әртүрлі жас еріктеріндегі адамдар бар, иә, жалпы сізде қазір бұл жерде басқару қаншалықты оңай болды, қаншалықты қиын болып жатыр, қандай ерекшеліктері бар жалпы? Енді ұжыммен жұмыс жасау деген ол өте оңай емес, иә? Жалпы бұл ұжымнан бөлек сіздің өзіңіздің халықаралық деңгейдегі тұстар бар, иә, әріптестер деген сияқты. Бірінші, яғни жаңағы болашақ бағдарламасы, мен енді өзім үлкен алғысым мына мемлекетке, негізі осындай мүмкіндіктер көп, қиын деген бір талпынған азаматтарға да, менің ойымша. Бірінші, мен жаңағы орта мектепті алтынмен бітірген. Ол да бір мүмкіншілік ашты. Енді қай жақта бітірдіңіз? Талдықорған қаласында 2001 жылы алтын белгімен бітіргенмін. Енді ол кезде талап басқа, жаңағы отличник 5-ке оқу керек. Есімде болса, 5-ші кластан ба, не 1-ші кластан ба, бәрі 5 болу керек қорытынды бойынша. Қандай мектепті оқыдыңыз? 24-ші экономика және бизнес лицейі деген. Сол 92-ші жылы эксперименталды түрде Қазақстан Талдықорған қаласында ашылған. Кейін соның, осы эксперименттің негізінде дарын лицейлер жүйесі ашылған. Бірінші, ол кезде дарын деп те айтылған жоқ, осындай бірінші мектеп, бұл жаңағы 24-ші мектеп болған Талдықорған қаласындағы. Және де республикалық олимпиадада, яғни жүлделі орын алу керек болады. Сондай талап болатын ол кезде ЕНТ жоқ, енді ғана пайда бола бастаған заман, біз республикалық жаңағы экзамен, емтихан тапсыратынбыз деген сияқты. Бұл маған жоғарғы оқу орнында білім алуға мүмкіндік берді. Мен КазГУ Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде білім алдым. Ол жерде жаңағы қызыл дипломмен де бітірдім. Екінші, бұл әрине болашақ бағдарламасы. Енді жаңа 90-шы жылдары оқыған, енді адамдар шетке шығып білім ала бастады. Сондықтан да әрине ол кезде оқып жүргендердің бәріне бұл қазір де солай шығар. Арман бұл шетке шығып оқып көру, бірақ ол кезде мүмкіндіктер азақ болатын. Біз көбіне ана басқа елдің гранттары туралы білмейтінбіз, бәрінің білетіні сол болашақ бағдарламасы. Өзіңіз айтқан жаңағы Лестер университетінде ол жерде қызыл дипломмен аяқтап, қызыл деп аталмайды, қызыл диплом. Қазір бірақ біздің орталығымызда шетелде оқыған қызметкерлер өте көп. Мына біздің тек қана өзіміздің әкімшілік администрация дейміз, Астана халықаралық қаржы орталығы, оның 40%-дан аса қызметкерлерінің шетелдік білімі бар. Оның ішінде болашақты бітіргендер де өте көп. Жаңағы тағы да кадрлық резерв деген бар, оның ішінде 7 резерв. Сіз кадрлық резерв деді, бар екенсіз. 7 қызмет етеді. Жаңағы енді орталықтағы жұмыс тілі, негізгі тілі ағылшын болғандықтан көбісі дейік, административтік қана қызметкерлер болмаса, көбісі барлығы ағылшын тілінде сөйлейді. Бұл жерде мына жастар, олар өте идеялары көп болады, да? Олар жаңағыдай бірдеңе істегісі келеді, олармен жұмыс істеу де бұл басқаша, жаңа буын деп атады қазір. Олардың өмірге деген көзқарастары басқа, талаптары басқа, олармен де жұмыс істеп үйрену керек, өйткені бұл біздің болашақ кадрларымыз осылар. Бірақ аға буынның да тәжірибесі, олардың өткен жолы және де мына жады дейміз ғой, яғни елде болған істердің жалпы тарихи жады, ол өте керек. Солардың істегендерінің арқасында біз ары қарай осы орталықты қозғалтамыз деген сияқты. Енді өзім туралы айта келетін болсақ, мен де бұл орталықта 2016 жылы осы ашылғаннан берімін. Сондықтан да бір шетінен маған орталықта жұмыс істеу, басқару, оны бұл үлкен сенім мемлекет басшысына. Сонымен қатар бұл мен үшін бір оңайырақ деп ойлаймын. Сырттан адам келсе енді біраз уақыт оны түсін, жаңағы заңнан қаржыға дейін бәрі бар мұнда. Сонымен қатар білім беру де бір өзінің академиямыз бар деген сияқты үлкен спектрі кең сұрақтар. Бірақ енді ішінен өскеннен кейін әр жоба қалай пайда болды, қандай проблемалар шештік сол жобаны жасай келе, басқа стейкхолдерлардың ойы қандай, ол ойлар қалай өзгерді, осының бәрі енді өзім соны өткеннен кейін жадыда бар. Сондықтан кішкене жеңілірек деп ойлаймын маған басқару. Бірақ әрине біз енді өндіріс не болмағаннан кейін, жалпы өндірісте деп ойлаймын, ең басты бұл кадрлар, яғни мамандарымыз. Осы біздің коллектив культура есть стратегию на завтрак деп айтады, мына бизнес коучтар, иә, яғни стратегия, мақсат, бұл өте маңызды. Бірақ сол мақсатқа жету үшін сіздің мына коллективтің ішінде, ұжымның ішіндегі культура, адамдардың бір біріне деген қатынасы қандай, ол үшін басшылықтың жаңағы өзінің коллективіне деген көзқарасы, қарым қатынасы қандай,
түсіндіре ала ма ашық мақсаттарды, қандай шешім, неге қалай қабылданып атқанын түсіндіре ала ма, оны ашық жеткізе ала ма, бұл өте маңызды деп ойлаймын. Және осы қағидаларды ұстануға тырысамыз, яғни транспарентность, қандай да шешім болса оны түсіндіруге. Fairness дейміз, яғни әркімді өзінің жаңағы жетістіктеріне, KPI-ларға жетуіне, тапсырмаларына ойланысты көтеру, карьера бойынша немесе жалақы жағынан деген сияқты осының бәрі түсінікті қылып жеткіземіз мамандарға. Және де сонда өздері де түсінеді, олардан не күтілуде, олардың жалпы осы Астана халықаралық қаржы орталығының мақсаты не деген сияқты. Және де бір-біріне деген поддержка жасау, яғни бұл көптеген жобалар, бұл тек қана бір блоктың емес, әртүрлі блоктар бірігіп істейді, бәріне қатысты, сондықтан да бірігіп командада жұмыс істей алу, бұл біздің бір құндылықтарымыздың бірі, яғни бір-біріне деген ашықтық және көмек көрсету, достық қарым-қатынас деген. Сіз қызметте бюрократ емессіз бе? Енді мен осында істейтін азаматтардан сұраған дұрыс шығар, енді өзіңе өзің қалай баға бере аласың. Бірақ негізі мен бюрократпын, өйткені мен ертең бұл үшін басыммен жауап беремін дейтін адамдар бар ғой, сол сияқты. Емеспін деп ойлаймын, бюрократ деп емеспін. Бюрократ емессіз. Жалпы Ринат Пырза, өзіңіз байқаған шығарсыз, жалпы қазіргі замандастарыңызды көріп жатырсыз. Енді бұл біздің бір орысша айтқанда боль дейміз ба, енді кәдімгідей өте бір осындай YouTube-та да біздің оқырмандар айтады, неге мына министр қазақша сөйлемейді, неге мына басшы қазақша сөйлемейді. Қалай білесіз, жалпы енді сіз қазақ тілді отбасында өскеннен кейін осылай қазақша сөйлеп отырған шығарсыз, иә? Ал жалпы осы тұрғыда не айтар едіңіз, жалпы қызметте өсу үшін қазақ тілін білу міндетті емес деген де стереотип бар. Жалпы өзіңіздің азаматтық жеке пікіріңіз қандай? Мен сіз жаңа дұрыс айтып отырсыз, мен жанұяда қазақ тілінде өскем, мектепті қазақ тілінде бітірдім, жаңа бірінші оқу орнын Қазақ ұлттық университетінде қазақ тілінде оқығам, сондықтан да енді ол ананың үстімен келген, бала шақтан болғаннан кейін қазақ тілінде басқаларға, кейбір біздің жолдастарымызға қарағанда жеңілірек болар. Әрине, қаржы саласында көптеген терминдер, ұғымдар, олар тіпті орыс тілінде емес, олар ағылшын тілінде, біздің күндегі жұмысымыз да ағылшын тілінде болғаннан кейін, әрине, терминдермен сөйлеу, қаржы туралы, мысалға, мен онда көрдім, лекция оқып университеттерде, енді бұл жерде кішкене қиынырақ. Сондықтан да енді басқа әріптестерімізді мен түсінем, олар жаңағы ортада өспегеннен кейін, енді біздің тарихымызды бәріміз білеміз, дегенімен біз қазақ тілін популяризировать етуге, яғни оны таратуға, оны кеңірек қолдануына күш салуымыз керек. Өйткені бұл қазақ тілі біздің ұлт ретінде, ел ретінде санам сезімімізге де үлкен әсерін тигізеді. Мәдениет дейміз ғой, бұл мәдениет деген сәуле, ана мына өнер емес, жалпы біздің құндылықтарымыз ұлт ретінде, осы бір сөзбен айтқанда мәдениет, бұл тіл арқылы беріледі. Сондықтан да тілді, қазақ тілінің кеңірек таралуын, оның бизнес саласында, басқа да салаларда көбірек болуына үлкен үлес бөліну керек деп ойлаймын. Соның ішінде мына креативтік индустрияның продукттары арқылы да, яғни қазір көріп отырмыз, құдайға шүкір деп ойлаймын, бір шетінен кинолар шығып отыр қазақ тілінде. Жалпы қазақ тілдегі киноның, оның мысалы, юморы да басқа, иә, ол жердегі әзілдері басқа, ол басқа тілге дұрыс аударылмайды да, ол енді әр тілде бар, соның өзі бағалы. Мына мектеп кезінде көп түрлі-түрлі шешендік өнер жинақтарын оқитын едім, да? Ол да үлкен пайдасы бар, яғни біз егерде менің ойымша қазақ тілін кеңірек қолдану енгізбек болсақ, бір шетінен саясат тұрғысынан қолдау керек, екіншіден жаңағы көпшілік оқитын, көретін маңызды, мағыналы фильмдер, сериалдар, кітаптар да көп болу керек деген сияқты. Қазір кейде өзімде қазақ тілінде бір дұрыс кітап оқиын десең, көбісі балаларға арналған кітаптарда, ал мына үлкен мамандарға арналған белгілі бір саладағы қазақ тілінде кітаптар тапшы болып отыр. Салалық кітаптар. Кейбірін ашыған, олар басынан қазақ тілінде жазылмағаннан кейін, көбісі аударма болғаннан кейін де ол басқа, иә, өйткені тілдің структурасы басқа деген сияқты. Енді бұл да үлкен мамандардың өсіп жетілуіне, әсіресе базасы қазақ тілінде, бірақ кейін осы белгілі салада қызмет еткен мамандардың ол да бір кітап жазу дегенде оған жету керек, бір
елмен бөлісетін ойың болу керек сол кезде. Ен кім білет, мүмкін бізде жазып атармыз деген сияқты, соның жету керек. Сондай ұсыныс болу керек. Бір, мен қазақ тіліне сұраныс бар деп ойлаймын, түрлі ұсыныстар жетпей жатқан сияқты. Бетат мырза, сіз өзіңіз бес баланың әкесіз екенсіз, отбасында бала тәрбиелеуде. Енді бұл енді бұл жерде бір енді жеке басын сұрағы болса да, менің ойымша бұл жерде біздің қазіргі Қазақстандағы жаңа осындай лауазымды азаматтардың кадрлық резервтерінде портреті ашылады негізінен адамның айтқан сөзінен, жаңағы көп әлеуметтік жағдайына қатысты да. Жалпы бала тәрбиелеуде қазір көп қазақтар балаларын орыс мектептеріне беріп кету тренді таралған екен. Сіз мысалы, бес балаңыз өсіп келе жатыр екен, жалпы бала тәрбиелеуде қандай принципке қазір сіз, қандай принциппен бала тәрбиелейсіз, қай тілде балаларыңызды оқытып жатырсыз, осы тұрғысында ақпарат беріп кетсеңіз. Рахмет, иә. Енді бәріміз көбісі деп ойлаймын, өзім жеке басымды айтсам, енді Алладың әрине салихалы ұрпақ тілейсің, тәрбиелі ұрпақ болса екен деп, олар жаңағы үлкендерді құрметтейтін, бірақ та болашаққа ұмтылған, көздері ашық ұрпақ болса деп сөйтіп тәрбиелейміз. Білім жағына көбірек көңіл бөлеміз. Сонымен қатар, бірақ енді қазір дегенмен бұл жаңа айтып отырмын ғой, жаңа буын басқаша, оларға мына көп баса бергенде болмайды да, енді өйткені олар жан-жағында көріп отыр, басқа семьяларда басқа балалар қалай өседі деген сияқты. Қазір бәріміз білеміз ғой, басқаша тәрбие деген мына ұстаздарға деген сияқты көзқарастары. Сондықтан да үлкендерді сыйлау бұл міндетті түрде, иә, жаңағы тіл жағына келетін болсақ, өзіміз үйде де қазақша сөйлеуге тырысамыз, әсіресе апатыларымыз келгенде. Бірақ тағы да жаңағы айтып жатқаным ғой, мына ұсыныс аз деген сияқты. Сондай кішкентай балаларға да мультфильм болсын, қызықты бағдарламалы болсын, көбісі орыс тілінде. Енді біздің баламызда шын айту керек, көбісі онда, мысалы қазір кіші екеуі, олардың да тілде бірінші тұңғышымыз, енді оған көп көңіл болды тұңғыш болғаннан кейін. Оның тілі қазақша шықты, қазақша сөйлейді, қазақша мектепте оқиды. Өз күшімен КТЛ-ға да, НИШ-қа да түсті, қазір НИШ-та оқып жатыр. Екінші қызымыздың тілі орысша шықты. Бұл жаңағы YouTube заманының балалары деген сияқты. Дегенімен орысша шықса да тілі, оны кәдімгі қазақ тіліндегі мектепке бердік. Кәдімгі мемлекеттік мектепте оқиды, үйдің қасындағы, өзі барып келе алатын, биыл бастауыш класты, төртінші класты бітіріп жатыр. Қазақша шүкір сөйлеп кетті, ортаға барғаннан кейін мұғалімдер бар, сонымен қатар қосымша жаңағы мына блогер болу, видеоға түсуді, бірақ соның қазақша курстарын тауып, соған қатысып, диктор ретінде өзіне қызық болды, қазақ тілін, оның қазақ тілі қазір әдеби болып, жақсы болып түзеліп кетті. Жаңағы үшінші, төртінші балаларында, төртіншісінің тілі енді шығып келе жатыр, үшіншісінде ол орысша шықты, бірақ биыл мектепке барады, орта мектепке, сол өзіміздің үйдің қасымыздағы қазақша мектепке барады. Ол бала болғаннан кейін мүмкін басында кішкене қиынырақ болар деп ойлаймыз. Жолдасым дайындалып жатыр оны оқытуға, бұған да біраз өзіңіз білесіз, жаңағы күш керек деген сияқты. Бірақ Аллаға шүкір, апа-аталары бар, әкешеміз бар, олар қазақша тек қана сөйлейді. Қазір міне жазда да сол кісілердің қасында ауылға барып жүр деген сияқты. Сондықтан да қазақ ортасы, бұл дегенмен жаңағы бала кезінен күнде болмаса да қазақ ортасында жүру, сіңу, соны есту үлкен маңызды мәселе деп ойлаймын. Бұл фундаментін береді, сондықтан да енді қазақ тілін алып кетеді деп ойлаймыз. Енді өкінішке орай, және айта кетемін, бізде жаңағы кішкентай балаларға деген сияқты енді продуктар азытау қазақ тіліндегі. Бұны мен қаржыгер ретінде бірақ түсінемін. Өйткені оған бәріне қаржы керек, сұраныс аздау. Енді қазақ тілінде сөйлейтін, біз елде 20 миллион болса, оның 20 миллионның барлығы да сөйлемейді, ал орыс тілі дегеніміз бүкіл бұл бұрынғы или СНГ дейміз, иә, ТМД елдері, бұл үлкен нарық. Әрине әр нәрсені нарық анықтайды. Нарық болғаннан кейін сұраныс болады, сұраныс болғаннан кейін ұсыныс болады. Экономиканың заңдары бұл табиғаттың заңдары сияқты, олар жұмыс істейді, олардан қашу мүмкін емес. Бірақ табиғат заңдары бірден жұмыс істейтін болса, экономикалық заңдары біраз уақыт алады да. Сол себептен әрине мен бір шетін түсінемін, неге аздық екенін. Өйткені оған күш жұмсау, қаражат жұмсау, ал келетін қаржылай болмасын пайдасы, жалпы сұраныс бұл төменірек болғаннан кейін қиындау да. Сонда да сұранысты жоғарылату керек біз дейсіз ғой. Сұранысты жоғарылату керек, сұранысты да ұсынысты да жоғарылату керек екен. Жалпы
үлкен қолданбаған ресурс, мен тағы айтам, жаңа апа аталарымыз ғой, соксілерді тартып бәрімізде бар ғой, бірақ сол ауылға жіберіп деген сияқты ортаға жіберген өте пайдалы. Өзімде жаңағы мектептен кейін ағылшын тілін білдім, бірақ ондай жоғары деңгей болмады. Бір жыл осы айырбас программамен ақшта өмір сүріп келдім. Ол кезде интернет жоқ, бұндай күнделікті байланыс деген жоқ. Тура ортаға кіресің, ағылшын тілінің айына бір рет үйіңмен сөйлессең сөйлесін, сөйлеспесең ол да жоқ деген сияқты ғой, тез үйреніп кетесің. Сондықтан әрине орта болу керек. Дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде тағы да біз айтатын бір жайт сол ғой, Әлихан Бөкейхан айтқан, иә, елге қызмет ету білімнен емес, мінезден, иә. Сондықтан да енді жалпы қазақпен қазақша сөйлесе екен дейміз, қазақтар балаларын қазақша мектепке беру керек деген сияқты дүниелерді айта беру керек деген бір ниет қой біздегі. Ринат мырза, біраз жақсы әңгіме айттыңыз. Енді жалпы қазіргі уақыттағы сіз айтып отырған шығар, сіз балама сұрады, жеке басым сұрақ кетті кетпеңіз, Ринат мырза. Менің бұл жердегі айтып отырдым ғой, жаңа мен сұхбаттың басында да айттым, жалпы мен оқырмандарға беретін әр сұхбатта спикерге назар аударамын. Өзімнің осы спикер қызық болады ау, осы спикердің айтқанынан бір аудиторияға бір пайда ақпарат тиеді ау деген адамдарды ғана мен шақырамын бұл алаңға, шыны керек. Сондықтан да бір жағынан енді бүкіл мемлекеттің жүйесін сынау мүмкін емес, шынымен де елге еңбек етіп жүрген азаматтар, қыздар, жігіттер бар, оларды да көрсеткім келеді. Сондықтан да осы тұрғыда ғой бүгінгі сұхбаттың негізгі түпкі тамыры деп айтсам. Ал енді осы Астана халықаралық қаржы орталығының алдағы стратегиялық жоспары қандай? Сіз өзіңіздің алдыңызда қандай міндет қойып отырсыз? Осы туралы айтсаңыз. Иә, біздің негізгі мақсаттарымыз, жаңа міндеттеріміз, бұл біздің заңымызда жазылған, бұл елге инвестиция тартуда көмектесу және де еліміздің қаржы нарығын дамыту, оны жаһандық қаржы нарығына қосу және де жаңа қаржы қызмет түрлерін арттыру деген сияқты. Енді бірінші сала бойынша, инвестиция тарту бойынша әрине мемлекет басшысы үлкен жұмыс істеп жатыр. Әр шетелдік кездесулер болсын, өзіңіз айтқан Шанхай ынтымақтастық ұйымының отырысында да ең үлкен мәселелердің бұл экономикалық ынтымақтастық, экономикалық бірігіп жұмыс істеу деген сияқты. Соның ішінде мүмкін ШОС-тың өзінің қаржы институттары болу керек сияқты мәселелер көтеріліп атты. Біздің бұндағы басты мақсатымыз осы инвесторлардың Астана халықаралық қаржы орталығы туралы көбірек білсін. Осында юрисдикция бар, ол сіздердің тәуекел деңгейін түсіреді. Бұл халықаралық деңгейдегі юрисдикция. Компаниялардың Дубай емес, басқа жерде тіркемеңіз, Нидерланды көп қой, онда юрисдикция деген, Қазақстанға келіп осында тіркеңіз, осы жердің жергілікті азаматтарын жұмысқа алу, олар да ағылша сөйлейді, мамандар бар деді, осының бәрі бар, осында келу деп туралы ақпарат тарату керек жерінде, яғни жаңағы мемлекеттік органдар мен инвестор арасында делдал сияқты болу, я түсіндіру, инвестор мынаны сұрап отыр, ал жаңағы мемлекеттік органның көзқарасы осындай деген сияқты, осы инвестицияның болуына көмек салу. Бұл тек қана біз емес, бүкіл мемлекеттік органдар, квазимемлекеттік органдарының бәрі осы салада жұмыс істеп жатыр. Екінші, енді қаржы нарығын дамыту дегеніміз жаңа біздің биржамызды дамыту және тек қана биржа емес, соған қатысты қасында қор жүйесін көптеген инвесторлар, мысалға тікелей заводқа келетін инвесторлар бар, немесе бір активке, кейбіреулер қор ретінде келеді. Міне мынанша ақшамыз бар, біз бұны Қазақстанға салғымыз келеді, қандай проекттер бар деген сияқты. Бұл қорлармен басқару саласы бізде көп дамып жатыр. Осыларды тарту, солар жаңағы түрлі-түрлі, бізде де мына Самұрық бар деген сияқты, сондай да әртүрлі ұйымдар, әр мемлекеттер бар, соларда қаржы қайда саламыз деп іздеп жүр ғой. Сондай қор басқарушылар бізге келсін, Астана халықаралық қаржы орталығында қор құрсын және жергілікті жобаларға қарап сол инвестиция салу, тарту және ол проекттерді өсіріп кейін IPO-ға шығару, нарыққа шығару деген сияқты. Біздің биржамыз дамыған сайын бірінші ірі компаниялар әрине биржаға шығу үшін, енді бұл да үлкен жауапкершілік қой, солар дамып өз акцияларын шығарады, кейін орта буындағы компанияларға да бұл жол ашылады. Өйткені ликвидность дейміз, жаңа қаржы көбейген сайын үлкен компаниялар енді бітеді, возможно олар да келесі деңгейге қарайды, орта салалдағы компанияға қарайды, оларға да қаржы керек. Осыны міне дамыту және де сол компаниялар тек қана қазақстандық біздің инвесторлар емес, бүкіл де шетелдік инвесторлар қараса, келсе, оларға ұзақ мерзімді, бағанан бері айтқан капитал сол компанияларға келсе деген, осы жолды ашу, кеңейту екінші мақсатымыз. Және де тек қана бұл
енді дәстүрлі дейміз, қаржы қызмет түрлері емес, жаңа да түрлері, жаңа салаларда мысалы. Оның ішінде біз енді бұл жеке бір интервью шығар, жасыл немесе тұрақты қаржы көздері дейміз, иә. Оның ішінде экология мәселесі үлкен бүкіл жаһандық мәселе адамзат баласы үшін. Сондықтан әр жоба ол жасыл ма, яғни экология талаптарына сай ма, біздің жер шарының болашағы қандай болады деген сияқты жобалар істелінгенде, оларға да қаржымен бірге жауапкершілікте келу. Бұл жасыл қаржы саласы. Оны дамытуды біз 2018 жылдан бастап келеміз. Өкіметпен бірге таксономиясын жасадық. Жалпы жасыл деген қандай проект деген сияқты. Біздің өзіміздің жасыл қаржы орталығы бар. Осылар үлкен қызмет атқарып жатыр. Олар бақша осы жерде сөзіңізді білейін. Мен жуырда Брюссельден келдім. Еуропалық одақтың өкілдері жалпы Қазақстанға осы жасыл экономика саласында инвесторлардың қызығушылығы бар деген ақпаратты алдым. Таңғалдым. Иә, Қазақстанға егер бізге мүмкіндік берсе, біз келуге дайынбыз. Инвесторлар бар деп те айтып жатты. Бар, келіп жатқан жобалар да бар. Мысалға, энергия көздерін айтайық. Енді дәстүрлі түрде Қазақстан бұл энергия шикізаты ретінде қарастырған, оның ішінде мұнай, көмір. Қазір жаңа энергия көздері, жасыл энергия көздері, жел, су, күн, иә, соның ішінде жаңа жел саласында бізде үлкен, өзіңіз білесіз, 4 үлкен проект істелініп жатыр. Оның ішінде жаңағы саудиялық Аквапауэр бар, эмираттық Маздармен істелініп жатқан, француздық Total Eren-мен істелініп жатқан, және қытайлық China Power-мен істелініп жатқан үлкен жобалар бар. Әртүрлі неде қазір олардың даму деңгейі әртүрлі, бірақ әрине айтқанда бұл үлкен уақытты қажет етеді. Сонымен қатар мысалы біздің Алматы қаласын білеміз, оның ішінде ТЭЦ 3-ті жаңа газға ауыстыру үлкен жобасы бар да, оны қаржыландыруда осы біздің орталық арқылы, облигация арқылы жасалу жоспары бар, сол жұмыс істелініп жатыр Еуразиялық даму банкімен бірге деген сияқты. Одан да басқа кішігірім жобалар бар. Мысалға кейбір қаржы институттары, соның ішінде Қазақстан даму банкі өзі жасыл облигация шығарады біздің биржамызда, немесе бізбен тағы да басқа халықаралық биржадан жақын арада олар 200 миллион долларға астам осындай жасыл қаржы алып келді. Енді олар өзінің ішінде жасыл жобаларға кішігірім, үлкен-үлкен миллиардтық жобалар емес, осы жасыл қаржыны салады. Біздің мұнда жасыл қаржы орталығының рөлі бұл халықаралық ICMA дейміз, капитал нарықтарының ассоциациясы таныған жалғыз ғана верификатор. Яғни жаңа жасыл қағаз деп шығардық дейік эмитент, оның шынымен жасыл екен, экологиялық жобаларға жіберілетінің біреу тексеріп тұру керек қой, тәуелсіз. Міне біздің жасыл қаржы орталығы осындай тәуелсіз верификатор. Біздің тек қана орталық емес, бүкіл орталық Азия, тіпті СНГ-де ғана халықаралық танылған верификаторлардың жалғызы болмаса бірі, азының бірі. Кейін ары қарай жаңағы мысалға банк развития, Қазақстан даму банкі жасыл облигация шығарса, ол ары қарай жасыл проекттерге салуын онда верифицировать ету керек, яғни тәуелсіздік сараптама жасау керек. Міне осы біздің жасыл қаржы орталығы осыны істеуде. Келесі бұл тұрақты қаржы саласы тек қана жасыл ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік қаржы деген бар, яғни әлеуметтік жобаларға. Бұлар да жеке сала болып саналады, яғни әлеуметтік жобалар, әлеуметтік мәселелерді шешуге арналған жобаларды қаржыландыруға арналған. Бұған да Еуропа, басқа әлемнің өзінің инвесторлары болады. Олар тек қана біз коммерциялық сала емес, әлеуметтік жобаларға салсақ деген, ол жаңағы больницалар салу, мектептер салу деген басқа да әлеуметтік мәселелерді шешуге, бұл біздің бір жаңа направление дейміз, бағыт жұмыс істеп жатқан. Тағы да жаңа қаржы инструменттері, шешімдер бұл исламдық шариатқа сай дейміз. Енді мұсылман ел болғаннан кейін біздің елімізде үлкен бір бөлігі халықтың, бұлар толығымен жаңағы шариат заңымен өмір сүретін өзіміздің отандастарымыз бар. Олар дәстүрлі банктерден қаржы ала алмайды деген сөз, яғни олар өздерінің бизнестарын өсіре алмайды, өйткені олар кредит алмайды басқа бизнесмендер секілді. Сондықтан да оларға шариатқа сай қаржыландыру керек. Осы саланы қазір дамытуға үлкен күш жұмсап жатырмыз. Жақын арада үлкен малайзиялық консультанттармен бірге аналитикалық материал дайындадық, презентациясын жасасақ. Біздің елде жалпы исламдық қаржыға деген сұраныс үлкен ба деген, енді алғашқы тұжырымдар өте үлкен екен. Тіпті мына бизнесті айтпай ақ қояйық, қарапайым азаматтар саласынан 6 миллиард
миллиардқа жуық нарық бар қаржы, исламдық қаржы институттарына. Осы мәселе, осында исламдық банктерді ірі алып келу, оның ішінде жаңағы страхование дейміз, ол да қызмет бар, оның сондай жаңа қызмет түрлерін алып келу бар. Тағы бір үлкен бағыт бұл цифрлық активтер, жаңағы оның ішінде криптовалюта бар, блокчейн негізіндегі активтер бар. Осы саланы дамытуда бұл Астана халықаралық қаржы орталығында жасалынып жатқан жұмыс. Криптовалюта бойынша қалай? Yeah, өзіңіз білесіз ғой, әлемде енді әр мемлекеттердің ұстанымы әртүрлі. Бұл жаңа біз үшін ғана емес, жалпы әлем үшін жаңа болғаннан кейін әр мемлекет өзі шешім қабылдап отыр. Ол криптоны тани ма, танымай ма деген сияқты бір мемлекеттер тіпті оны қаржы құралы және төлем құралы ретінде де қабылдап отыр. Бұндайлар әлі аз. Кейбіреулер оны инвестициялық құрал ретінде танып отыр. Мысалы, Астана халықаралық қаржы орталығы. Біз оны, яғни, ақша деп емес, актив деп таңдық. Яғни, оған инвестиция жасауға болады деген сияқты. Сондықтан да біздің юрисдикциямызда қазір 10-нан аса крипто бар, биржа бар, жаңа лицензия алып қызмет ететін. Оның ішінде халықаралықтары да бар, өзіңіз білесіздер, Binance, Bybit деген сияқты, және де жергіліктері бар. Бұл жерде біз Қазақстан ретінде өте прогрессивтік көзқарас ұстанып отыр деп ойлаймын. Сонымен қатар жаңағы IRFRR және де Ұлттық банкпен бірге біз 1.5 жыл бойы пилоттық жоба жасадық. Яғни криптоға банктер арқылы, яғни өзіміздің кәдімгі ақшамызды теңге болсын, соны криптоға салу және шығару пилот жобасын 1.5 жылдың ішінде 50 мыңнан астам транзакция жасалды, жалпы құны 240 миллион долларға. Биылдан бастап ол пилоттан шықты, бұл толығымен қызмет етіп жатыр, жаңағы биржалар, бірақ біздің орталығымыз юрисдикция бұл қолма-қол ақшасыз юрисдикция. Яғни бізде қолма-қол кәдімгі наличность дейміз, оны алып кеп салуға болмайды. Ол банктер арқылы ғана кіре алады. Қазір барлық крипто биржалардың клиенттер саны менің білім бойынша 75 мыңға жуықтады. Азаматтар арасында үлкен қызығушылық бар. Біздің ол реттелсе де, реттелмесе де болатын бизнес болғаннан кейін кезінше оны реттеп, жаңағы көлеңкеде жүрген бизнесті, көлеңкеде жүрген криптоға инвесторларды осы жарыққа шығару, реттеу, сонда ол заңсыз нәрсеге қолданбауы үшін оны жарыққа шығару керек. Мен осы салада жұмыс істеп жатырмыз. Қазір тек қана крипто биржа емес, басқа да осы крипто құралдар аумағында дейміз, сонымен жұмыс істейтін жаңа институттарға да лицензиялар шығардық. Ол крипто брокерлар, крипто активтерді басқарушылар деген сияқты жаңа қор құралатындай жалпы осы экосистеманы дамытып жатырмыз. Яғни криптоның болашағы бар, иә? Бұл толығымен енді адамдар әртүрлі қарайды. Бұл әр нәрсе сияқты, бұл құрал. Оны қалай жұмсау, жұмсамауы енді ол әркімнің өзіне байланысты. Бірақ та бұны көз жауып байқамау, жоқ деп есептеу, бұл қателік болады деп табылады. Және актив ретінде қарауға болады, толығымен. Иә, оны жарыққа шығарамыз, сонда бұл бір жаңа теневой көлеңкелі экономикада айналып жатқан емес. Бәрібір адамдардың қызығушылығы бар, бәрібір салып жатыр. Қазір жаһандық бәрі біріккен болған жағдайда басқа жерге кетіп қалады ол инвестициялар біздің жаңағы азаматтар. Кесінше осында болсын, осымызда өзіміздің көз алдымызда болсын, ал біз оны дамытуға мүмкіндік жасаймыз деп жасап жатырмыз. Үлкен бір айтпаған жаңағы үлкен емес, бірақ маңызды бұл мына краудфандинг дейміз, иә. Басынан бері айтып отырмын ғой, бір бизнес қаражат керек кезде ол оны көпшіліктен алады деген сияқты. Обычно енді қарапайым жағдайда банктер арқылы. Ал краудфандинг деген, яғни көптеген адамдар өздері тікелей болады да бір кішігірім бизнесқа ақша салады. Биржа сияқты, бірақ биржа басқа. Пирамида емес, иә? Бұл пирамида емес. Мысалға, сіздің кішігірім магазиніңіз бар, банкке барсаңыз сізге кепілдік қажет етеді, анан қажет етеді. Сізге көп ақша керек емес, бір 50 мың доллар мүмкін, енді 20 мың деген сияқты. Бірақ бизнес планыңыз бар, сауда жасап жатырсыз, арендада отырсыз деген сияқты. Сіз бір көрсете аласыз, мен мынандай сауда жасадым, осындай пайдам бар деген сияқты. Бірақ келесі бір деңгейге жеткізгі келеді, сол жерде жаңағы краудфандинг алаңдары көмектесе алады. Бұл да 2000-ші жылдың ортасынан бастап Англия, Америкада пайда болған құрал, ол жерде дамыған. Біз тағы да оған көп көз жұмып отыра алмай, осы біз өзімізде де лицензия шығардық, басқа елдердегі сияқты лицензия, өзінің ережелері бар. Қазір 2-3 осындай краудфандинг алаңдары жұмыс істейді, олар 35 миллионға бірнеше
100-ден 200 ба, 300 ба бизнесті көмектеседі. Әрине, инвестиция көлемі аз, 100 мың долларға дейін, бірақ мен ойымша, мен нақты сенемін жаңағы конкретный бизнесменға, кәсіпкерге бұл үлкен сүйемел болды, ол жаңағы өзінің бизнесін арғалай өсіру үшін. Өйткені олар да жаңағы банктан кредит алғанша, одан да осылай краудфандинг. Бірдей болуы мүмкін, бірақ банкке кредит алғанда ол банктің де талаптары көп, жаңағы кепілдік сұрайды деген сияқты, әркімде ондай жоқ. Бұл әрине тәуекелі үлкен жоғары инвестиция инвестор үшін, оны түсіну керек. Бұл депозитпен ешқандай баламаға келмейді. Сондықтан да депозитте қазір пайда деңгейі 10-13% болса, мына краудфандингте бұл 20-25%-дан асады. Өйткені тәуекелі өте жоғары, бірақ жаңағы кәсіпкерге бұл мүмкіндік бір деңгейге шығып өсіп, кейін мүмкін банк қаржыландыратын, мүмкін тіпті биржаға шығатын да бизнес болу үшін. Бірақ мана жаңа бастаудағы бизнестердің көбісіне осы қаржы жетпей атады, қаржы көздер жоқ болып атады. Әрине, көбісі дефолт болуы мүмкін, төлемей қалуы мүмкін. Бұл да тәуекел. Яғни инвестицияның келген-келген түрі бұл тәуекел, оны түсіну керек. Сондықтан да мен краудфандингқа салу керек деп ешкімге айтпаймын, бірақ бұл тағы да кәсіпкерлерге қаржы алудың бір көзі. Жақсы. Ринат Пыза, біраз бүгін Астана халықаралық қаржы орталығы туралы ақпарат бердіңіз, біраз енді тұстарын аштыңыз. Мен ойлаймын, енді алдағы уақытта жаңа айтып атқан бағыттар бойынша нәтиже болады. Енді басқа амал жоқ. Әрине. Сондықтан да сізге сәттілік тілеймін. Құрметті Ұлыстың көрермендері, оқырмандары, біз бүгін мінекей Астана халықаралық қаржы орталығы аясында үлкен сұхбат жаздық. Егер қосатын ойларыңыз, пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар. Енді бүгінгі біздің сұхбат аясында жалпы қазіргі уақытта халықтың қаржылық сауатын ашу деген үлкен бағыт пайда болып жатыр. Осы бағытта да бүгінгі сұхбат пайдалы болсын, болады деген үміттемін. Енді бұл сұхбаттың мәтіндік нұсқасын сайттан оқи аласыздар. Енді бұл орталық не, қандай мәселелері бар, біздің халыққа қандай пайдасы бар деген сияқты. Енді бұл көбінесе инвестиция тұрғысынан жаңағы көп нәрселерді айттыңыз. Сондықтан да бұл ақпарат менің ойымша барынша пайдалы болады. Амандықта жүздескенше аман сау болыңыздар. Ринат Пырза, көп рахмет сізге. Сәттілік. Рахмет сізге.